الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз Рамазан айының абзалдығы турасында болмақ. Қасиетті Құран кәрімнің Бақара сүресінің 183-ші аятында Раббымыз Хақ Тағала біз мұсылмандарға былай деп әмір етеді. Әстеғузу билля. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сиаму кама кутиба алаллазина мин қаблікум لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Мағынасы: ей менің иман еткен құлдарым, сендерден бұрынғыларға ораза парыз болғаны сияқты, сендерге де ораза парыз болынды, деп әмір еткен болады. Бұл аят хижри жыл санауы бойынша хижри 2-ші жылында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға аят болып түсіп, біз үмметіне парыз болған болады. Міне содан бері бүкіл мұсылмандар Рамазан айында ораза ұстап келе жатыр. Әрбір уақыттың, әрбір мекеннің, әрбір нәрсенің абзалдығы, фазилеттігі болғаны сияқты, айдың да ең абзалы бұл Рамазан айы. Өйткені бұл Рамазан айының абзалдығы турасында Құран кәрімде Қадыр сүресінде осы Рамазан айында мың айдан қайырлы болған Қадыр түннің барлығын біз үмбеттерге жеткізген болады. Яғни, Қадыр түні де Рамазан айында болғаннан кейін, бұл Рамазан айда басқа айлардан көрі сауабы өте мол, ғибадатқа беріліп, құл өзі мен Құдай арасындағы қарым-қатынасын жақсартып алуға тырысатын, және де Аллах Тағаланың жәннәтін аңсауға тырысатын сондай бір мейірім айы болып саналады. Мінекей, жаңағы аяттың мағынасында айтқанымыз сияқты, Рамазанда, яғни ораза ұстау, тек қана мұсылмандарға осы ислам діні келгеннен кейін ғана парыз болған емес, бұрынғы хақиқат діні болған, кейіннен өзгертілген, түбі тәухид діні болған христиан дінінде де, еврей дінінде де, яғни Мұса пайғамбарға да, Иса пайғамбарға да ораза ұстаудың әмір етілгендігін көріп отырмыз. Тек қана ережелері өзгерген, сондықтан да бұл да ораза құлдың қарны ашу арқылы, яғни жүрегіндегі иманын және де өзінде болған нәпсісін тазарту, бұл қарын ашу арқылы өзінде бола тұра, көз алдында, мысалы үшін кез келген отбасының үйінде жейтін тамағы болса да, ішетін суы көз алдында тұрса да, бірақ соны ішпей, тамақты жемей, көшелерде жүріп көзімен көрсе де, сол тамақтарды жемей, мақсаты тек қана Алла ризалығы үшін деп, сол нәрселерден бас тартатын болса, бұл үлкен бір сауап, үлкен бір амал болып саналады. Өйткені Аллах Тағала хадис оқытсыде келгенде, Рамазан айындағы оразаның сауабын оң жақ періштегі айтады екен, сауабын жазба, қиямет күні мен өзім ниетіне байланысты сауабын беремін деген екен. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқанындай, кімде кім иманыменен сеніп Рамазан айында ораза ұстаса, сауабын Алладан үміт ететін болса, ол адамның бүкіл күнәлерін Аллах Тағала кешіреді деген. Міне, сол үшін де бұл Рамазан айындағы мақсат құл мен жаратушы Раббысы арасындағы қарым-қатынасты реттеу, бүкіл мұсылмандарға деген іс-әрекеті менен, мінез құлқы менен жақсы, қайырлы амалдар жасау. Бұл Рамазан айының түндерінде тарауих намазында намазға тұру, сауап алу, көптеген дұғалар жасап, еліміздің, жеріміздің отбасын амандығы үшін дұға жасау керек. Сондықтан да құрметті көрермендер, алда келе жатқан Рамазан айы барлықтарыңызға мүбәрәк болсын. Және де сол Рамазан айында жылдағы Рамазан айларынан ерекше қылып көптеген сауап амалдар жасауды Аллах Тағала
барлығымызға нәсіп еткен болсын. Ва ахиру дауана, алхамдулиллахи раббиль аламин.